Хабарны жалғастырамыз. Мұнан соң Алихан Смайлов Қызылорда жылу электр орталығында болды. Премьер-министрге өңірде салынатын жаңа орталықтың жобасы таныстырылды. Құны 215 миллиард теңгені құрайтын жаңа электр станциясының қуаттылығы 240 мегаватт. Бұл облыс халықты тұтынатын жылудың толықтай қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Жаңа жоба ең алдымен өңірдің энергетикалық қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Алихан Смайлов инвесторды қолдау арқылы электр энергиясын өндіру көлемін өсіру қажет деді. Бұл енді өте керек жоба біз үшін, біздің Қазақстан үшін, қала үшін, әрбір қалаларымыз қазір өсіп отыр ғой. Сондықтан инфрақұрылым мәселесі өте күрделі мәселе. Жылу беру, электр энергия беру көлемдерімізді ұлғайтуымыз керек, ары қарай қалаларды өсіреміз десек. Сондықтан бұндай жоба өте керек. Оның үстіне қазіргі жылу беру станциясы тозығы жеткен, 60-шы жылдарға салынған станция. Жаңа станция салу мәселесі, сосын баса қалаларда инвестиция салып жаңғырту мәселесі өте маңызды мәселелердің бірі болып. Сондықтан біз қазір үкімет тарапынан да тиісті тарифтерді қайта қарап, инвестициялық жобаларды іске асырсақ деген жоспарларымыз бар. Бұндай инвесторларды біз әрқашанда қолдаймыз. Үкімет басшысымен кездесуге түрік инвесторлары да шақыртылған. Олар ауқымды жобаның артықшылығын баяндады. Жобаны толықтай жүзеге асыру арқылы электр энергиясына тәуелділіктен арылып қана қоймай, оны экспортқа шығаруға мүмкіндік туады. Бұл Қызылорда үшін ең пайдалы жоба болайын деп тұр. Себебі 100% керекті электр күшін толықтай қамтиды және одан бөлек басқа облыстарға таратуға да мүмкіндік береді. Тағы бір артықшылығы Қызылорда облысының бас жоспары бойынша кейін аумағы үлкейген кезде де осы электр орталығының күші жетеді. Акса Энерджи мекемесі ең алдымен Түркияда, одан кейін Гана, Мали, Мадагаскар, Өзбекстан мемлекеттерінде жылу орталықтарын салған болатынбыз. Олардың барлығы қазір іске қосылып жұмыс жасап тұр. Қазақстан 6-шы мемлекет. Мұнда салып болғаннан кейін де 15 жыл бойы электр және жылу қуатын өндіруді көздеп отырмыз. Қуаттылығы 240 мегаватт электр энергиясын және 277 гигакалория жылу энергиясын шығарады. Бұл дегеніміз қазіргі таңда біздің жалпы барлық электр энергияны біздің қажеттілікті толығымен жабады деген сөз. Қазіргі таңда біздер 30% ғана жылу электр орталығы өндірсе электр энергияны, қалған 70% біз сырт көздерден сатып алып отырмыз. Ал бұл станция іске асқан жағдайда жалпы бүкіл облыстың қажеттілігін қамтамасыз етеді және экспортқа да шығаруға мүмкіншілік болады. Өз кезегінде бұл облысымыздағы индустриалдық инновациялық дамуға үлкен өз әсерін тигізеді. Жаңа зауыттардың ашылуына үлкен септігін тигізеді. Қазіргі таңда жоба сметалық құжаттамасы әзірленіп жатыр. Құрылыс алаңына қазіргі таңда біздің жоспар бойынша көктем мезгілінде шығамыз деп жоспарлап отырмыз. Жалпы құрылыс ұзақтылығы бұл жобаның 36 айды құрайды, бірақ дегенмен де біз сол 36 айға жеткізбей 2025 жылы іске қосамыз деп жоспарлап отырмыз. Облыс әкімінің орынбасары Мархабат Жайымбетов премьер-министрге салада түйткілдің бар екенін жеткізді. Өңірде электр желілерінің 68%-ның тозығы жетсе, шалғай аудандарда бұл мәселе тіптен күрделі. Қазір бізде 10 мыңға жуық шақырым жаңа электр желілері болса, 1800-дей қосалқы подстанциялармыз бар. Енді бұлардың тозуы 68%, бірақ енді мысалы Арал сияқты шет аймақ, Жаңақорған сияқты шет аудандарында 85%. Бұл не деген сөз? Бұл әрден электр желілерінің тозығы жетті. Мысалы свет сөнсе жылу да болмайды, су да болмайды, газ да болмайды. Осыған біз мына есебіміз бар, мына 50%-ға түсіру үшін тозу деңгейін 73 миллиард керек. Ал 30%-ға түсу үшін 153 миллиард керек екен біздің аймаққа. Өйткені бұл үлкен шаруа. Сондықтан да бұл жерде енді мынау қаржы министрлігінің жаңағы ережелері бар, соған 35 киловатт электр желілеріне подстанцияларға жаңағы өзгерсеңізсе қаржыландыру мүмкіншілігі бар деп сөйлейді. Ол үшін біз жаңағы тарифті инвестицияға айырбастау бағдарламасын қазір қатарынан бастап бастаймыз. Жалпы біздің мақсатымыз 5 жылдың ішінде тозу деңгейін 20% тармаққа төмендету. Ол үшін біз әрине тариф беруіміз керек. Бірақ та ол тарифті біз қатты көтермеуге болмайды, негізінен ол тікелей инфляцияға байланысты болады. Сондықтан біз бірте-бірте тарифті көтереміз. Соның арқасында инвестиция салынады, желілердің тозу деңгейін төмендету мәселесі шешілетін болады.
Үкімет басшысына энергетик мамандардың жалақысының төмендігі де айтылды. Әлихан Смайылов қарапайым еңбеккерлердің мәселесі де тарифті көтеру есебінен шешілетінін жеткізді. Асқар Тәжиев, Сырым Өтегенов, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.